Сәлем. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Амансыз ба? Ен саулығыңыз жақсы ма? Сағат қанша болды? Жұмыс қалай? Ішіңіз аман ба? Малжан аман ба? Атыңыз кім? Саламатсыз ба, қадірменді қазнет көрермені. Мен қазақтың бағдарламасының кезекті санын тамашалап отырсыздар. Бүгінгі біздің қонағымыздың басты қонағы Яков Федоров, танымал блогер. Мен Яковты жеке басым өте жақсы танимын, бұған дейін сұхбат бағдарламасына да қатысқан. Оның айтары және сіздерге берері мол. Яковтың қазақ тілін меңгеру тәжірибесін міндетті түрде тыңдап, өздеріңізге пайдасын сіңіріңіздер. Сонымен жеке бағдарламамызға қош келдің. Рахмет, бәке. Яков Федоров 1985 жылы 28 шілдеде Семей қаласында дүниеге келген. 2000 жылы Семей қаласындағы экономикалық лицейді бітірді. 2000-2005 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде метеорология және гидрология мамандығы бойынша оқыған. Қазақ тілі бойынша бірнеше пікірсайыс байқауларында бәйгелі орындар алған. Қазақ Википедиясындағы алғашқы үздік мақаланың авторы. Ювижнның үздік блогер 2012 сыйлығының үздік блог-турист номинациясы бойынша жеңімпазы. Қазіргі уақытта Яков экономикалық сарапшы болып жұмыс істейді. Сенің қазақ тіліне және оның қазнетте дамуына қосқан үлесіңді міндетті түрде талқылайтын боламыз, бірақ алдымен қазақ тілін қалай меңгергеніңді бір айтып шолу жасап өтсең. Сұраққа мында бір рахмет. Әрине, бәке, қазақ тілінің үйрену ол жалпы балабақшадан басталады, бірақ менде сондай мүмкіндік болған жоқ. Өткені мен мысалы балабақша орыс тілінде болды және мен 91-ші жылда мектепте қысыру кезде келдім. Бізде әрине жоспар бойынша қазақ тілінің сабақтары болған. Бірақ де-факто жалпы бірінші сыныптан бастап 8-ші сыныпқа бірақ қазақ тілінің сабағы болған жоқ. Өйткені мұғалімдер болған жоқ. Сол мен тек 8-ші сыныпта экономикалық лицейге кіріп, бізде өте жақсы мұғалімдер болды. Олар өте пайдалы ақыл кеңестерді берді маған. Мысалы, мен әр аптада қазақ тілінде газет алып, және сөздікпен әр білмейтін сөзін жазып, сондай мен бірінші тәжірибем болды. Және 2000 жылда мен Алматы қаласына келдім. Және Қазақ ұлттық университетінің жатақханда, 4-ші жатақханда 5 жыл тұрдым. Және жатақханда менде өте жақсы достарым, тек қазақша сөйлейтін достарым болды. Әрине, біз онымен өте көп сөйлестік қазақша. Әрине, мен қазір қазақша Абайдың немесе Мұхтар Әуезовтің деңгейінде сөйлеспем, бірақ дамуының жолы бар, мақсатым бар. Сол. Мен, Яков, сенің дебатқа қатысып, қазақ тілінде сөз жарыстырып, өзінің қазақ тілін шыңдағаныңды білемін. Бұл енді әрине өте қызық тәжірибе. Менің білуімше, сені ешкім дебатқа қатысты деп, қазақша дебатқа қатысты деп мәжбүрлеген жоқ. Бұл өзінің жеке ниетің болды. Яғни, сен алға мақсат қойдың, қазақ тілін үйренемін деп. Осы мақсатқа қол жеткізу үшін сен осындай қадамға бардың. Біздің көрерменіміз үшін жалпы осы тәжірибеңде қызығушылық тудыртып отыр. Менде өте жақсы достар бар, олар мені қазақ тілінде пікірсайыс деген дебатқа шақырды. Және шын айтса, бірінші турнирде өте қиын болды. Өйткені, мысалы, басында 10 сөз болғанда, ал аузынан тек ғана бір сөз шығады. Өйткені публиканы, қауымды қорқасыз ғой. Және бірақ үшінші раундқа, екінші күнге ауыз ашылды және мен 4-ші орын алдым. Бұл мен үшін өте үлкен жетістік болған. Және бұл турнирден соң достарым мені Балқашқа шақырды, біз 2-ші орын алдық. Сосын Жаңаөзенде болдым. Жаңаөзенде бір апта болған кезде мен тек қана қазақша сөйледім, өйткені өте дұрыс жағдай болды, өте дұрыс адамдар, достар. Және былтыр біз мен қазақ тілін сүйемін деген пікірсайыс турнирді өткіздік. Не үшін? Әрине, бізде Қазақстанда қазақ тілін үйренуге ниеті бар адамдар өте көп.
бірақ олар ішінде бір қорқаныш бар. Және бұл турнирде ерекше атмосфера құрып, оларда сондай қорқаныш болған жоқ. Бұндай нәтижеге қалай қол жеткізуге болады сонда, мына адамның психологиялық факторы ғой айтып отырғаны. Иә. Yeah. Ниеті бар, бірақ кейбір психологиялық факторларға байланысты адам сөйлеуге кішкене сескенеді. Иә, бұл жағдайда сонда не істедіңдер? Бұл жағдайда біріншіден достарым көмек ету керек. Өйткені егер сіз қазақтарда бір мақал бар, жалғыздың үні шықпас, иә? Сол егер достар көмектесе, әрине қазақ тілінің үйрену ол тезірек болады. Яша, мен қазақтың бағдарламасы өзің қатысып отырған. Біздің көрерменімізге жол тартқанға дейін, біз екеуміз мәтін күйінде сұхбат бағдарламасын YouVision блог платформасына жазып келдік. Яғни мен сені қазақша тек керемет сөйлеп білетін адам емес, сонымен қатар қазақша жазып білетін адам күйінде білемін. Сен сол кезде сұхбат айдарына адам тауып, олармен қазақ тілін қалай меңгергендігі туралы сұхбат жүргіздің. Екіншінен сен Википедиямызға арнап қазақ тілінде мақалалар жазасың. Иә. Yeah. Енді осы тәжірибең өте қызық. Бұл да мына қазақ тілін шыңдауда қандай рөл ойнайды? Иә, yeah, мен сөздерім бойынша мен бірінші қазақ тілін үйренуге тәжірибем ол газеттерді оқуым. Ал келесі қадам ол қазақ тілінде жазу мен ойымша. Және Википедия өте жақсы тәжірибе береді бізге. Өткені, егер де мен бір қате істесем, бүкіл қауым, бүкіл сообщество Википедия сөздермен саған көмектеседі, және сен қателермен жұмыс жасайсың. Иә, yeah, әрине. Әрине мен өзімнің қателермен жұмыс жасаймын. Сол мен 2008 жылдан бастап мен орыс және қазақ Википедияда мақалаларды жазам. Неге? Өткені қазір қазнетте емес, бірақ бүкіл интернетте Қазақстан туралы мәлімет өте аз. Ал 2008 жылда бұл мәлімет әрине болған жоқ. Сол мен қазақ Википедияда, орыс Википедияда және ағылшын Википедияда өте көп Қазақстан туралы мақалаларды жаздым. Мен ойымша ол өте пайдалы, өткені қазір біз бүкіл мәліметтерді тек қана ғаламтордан аламыз, ал ғаламтордағы ең пайдалы сайт, пайдалы портал ол Википедия. Сол мен үшін де өте жақсы тәжірибе болдым. Және ойымша ол бүкіл адамдарға өте пайдалы ақпарат. Қазақ Википедияда менің тек қана менің мақалалардың саны 30 немесе 40, бірақ мен 100 немесе 200 мақалаларда редактор жұмыс істедім, жасадым. Мен қазақтың бағдарламасын сен бұған дейін тамашаласаң, біздің кейіпкерлеріміз өзінің өмірінде орын алған қызықты оқиғаларымен біздің көрермендерімізбен бөлісіп отырады. Енді сен бізде блогшы ғана емессің, сонымен қатар Қазақстанды аралап, саяхаттап шыққан адамсың. Үгі. Яғни сенің өміріңде қызықты оқиғалар орын алғанына мен кәміл сенемін. Сен осындай бірлі жарым өзінің қызықты оқиғаларыңды ортаға тастасаң, біздің көрермендеріміз соны сусындап тыңдаушы еді. Иә, менде бір қызық оқиға болған. Мысалы, мен жатақханада тұрғанда бізде өте жақсы достарым болған. Бірақ бір адам фей деген әріп ол айқан жоқ. Ол фей емес, пей деді. Және бізде мен жоғрапиялық географиялық факультетіне оқыдым. Бізде географтарда екінші курстан соң бөліну болды. Экономикалық жоғрапияға және физикалық жоғрапияға. Ал қысқартқан кезде біз физ және эконом дедік. Және жатақанда мен бір досым және екінші досым шудан келген. Бір досы екінші досына сен физдасың ба? Айтқан, сұрағы қойған. Бірақ ол Ф деген әріп айтқан жоқ, П айтқан. Және мен екінші досым оны әрине дұрыс түсінген емес. Және
Өте қызық ситуация болған, бірақ қазір біз бәріміз, үшеуіміз күлеміз бұл ситуация туралы. Тағы бір қызық оқиға болған. Мен Жаңаөзенде болғанда, маған түнде сағат бірде достарым қоңырау шалды. Ей, Жақып, ауылға шық! Мен түсінген жоқпын, өйткені олар қатты, өте қатты айтқан бұл сөздерді. Әрине, мен тез-тез жиналдым, ауға шықтым. Ауда 20 астам адам бар. Мен біріншіден мен түсінген жоқпын. Ол не үшін, неге шықтым. Тас қараңғыда ғой, иә? Иә, әрине. Және олар әрине бәрі қатай болған. Фух, шын айтсай, кішкене қорқаным. Бірақ 2 минуттан соң екі жақсы жігіттер келді, теңгеден, теңге ауылдан келді. Және домбырамен өте жақсы айтыс болған. Сондай айтысты мен теледидарда да ешқашан көрген жоқпын. Өзің бағдарламамызды бұған дейін шыққан сандарын көріп жүрсең, біздің бағдарламамыздың, біз пост жариялаймыз, астында көрермендеріміз пікірлерін қалдырып отырады. Пікірлер әрине бір бағытта өрбімейтін, өзің білесің. Иә. Бізде тарих саласынан, миграция саласынан, филология саласынан біздің жалпы сарапшыларымыз көп комментарийларда отырады. Енді осындай әртүрлі бағытта дамитынның себебі неде деп ойлайсың? Әрине, бәке, әр комментарийдің сапасы ол комментатормен байланысты. Және бізде Қазнетте комментаторлар олар біріншіден жазады, ал тек қана жазған соң олар мақаланы оқиды. Ол өте үлкен қате. Және бізде бір мақала бар екен, ит үрсе үрсін, күрен кете берсін. Сондай мен ойымша, біз сондай ашулан комментаторлардың пікірге қарамастан қазақ тілі даму керекпіз. Және бізде екінші мәселе бар екен. Мысалы, орыс тілінде жазатын адамдар, олар қазақ блогшыларды, блогерлерді оқымайды. Және қазақ блогерлер, олар әрине орыс блогосфераны әр күні оқиды, және бізде қазір екі блогосфера бар. Мысалы, орыс тілінде және қазақ тілінде. Менің ойымша, біз қазір аралас қазақ пен орыс блогосфераны құру керекпіз. Мен блогымда қазақ тілінде бір мақаланы жаздым. Өткіні, мен әрине қазір сенімен сөйлеген кезде өте көп қателер жасадым. Ол әрине оят. Бірақ мен бұл қателерді қорықпаймын. Өйткені бұл менің қазақ тіліне үйренуге жолым. Ол менің жеке жолым. Және егер, мысалы, сен, мен басқа достарым маған көмектесе, мен тек қана рахмет айтайын. Мен қатем, ол менің қатем. Бірақ менің жетістік, ол жалпы мен достарымның жетістігі. Мен ойымша, қазақ тілі ол тек қана қазақ халқының тілі емес. Ол қазір халықаралық тілі, мысалы Қазақстанда. Өйткені, мысалы Абайдың мұрасы, немесе Әуезовтің мұрасы, ол тек қана жергілікті мұрасы емес. Ол бүкіл әлемнің мұрасы. Біздің бағдарламамыз өкінішке орай соңына жетіп қалды, біздің уақытымыз шектеулі. Сондықтан біз дәстүрлі сұрағымызға көшейік. Әрбір келген қонағымызға біз қазақ тілін меңгеру үшін не істеу керек? Үш негізгі кеңес қандай болу керек? Осындай сұрақ қоямыз. Рахмет, бәке. Менде үш ақыл кеңес жоқ, тек қана бір ақыл кеңесін берейін. Біріншіден, қорықпаңыз. Егер сізде ниетіңіз болса, сіз өзіңіз мақсатына әрең келесіз. Және егер сізде достарыңыз және әріптесіңіз болса, көбірек қазақша сөйленіңіз. Бәрі сіздің қолдарыңызда.